Әлімжан Бекмағамбетов көптеген ғылыми атақтарын айтпағанда Оксфорд академиялық одағының мүшесі. Оның айтуынша, президент жолдауындағы 4-ші өндірістік революция бүгінгі күннің кезегін күттірмес басты тақырыбы. Елбасымыз өзінің сөзінде қазіргі заманның цифрлық әлеуетін пайдалану арқылы уақытты анағұрлым тиімді бастамаларға жұмсауға болатынын айтты, дейді Халықаралық ақпараттандыру академиясының академигі Әлімжан Бекмағамбетов. Бұл ретте облыс орталығында Қостанай ақылды қала жобасы әзірленуде. Нәтижесінде күнделікті тұрмысқа қажетті жүйелерді орталықтандырылған цифрлық басқару мүмкіндігі пайда болады. Яғни қала көшелері жарығы, барлық бағдаршамдар, полиция және жедел жәрдем қызметтерінің мониторингі бір жүйеге байланыстырылады. Қостанай қалалық әкімдігінің ғимаратында орналасатын автоматтандырылған басқару жүйесіне негізделген ортақ диспетчерлік пунктінің арнайы бағдарламалық қосымшалары, жабдықтары және диагоналі 2,5 метрлік бейне қабырғасы бар жабдыққа конкурстық негізде байқау жарияланды, дейді Қостанай қаласының әкімі Базыл Жақыпов. Қоғамдық көлік қозғалысына және коммуналдық қызмет түрлеріне жедел мониторинг жүргізіледі. Оған қоса үйреншікті инженерлік коммуникацияларда модернизацияға ұшырайды. Мына қолымдағы кестеде барлық мәліметтер келген. Мәселен, Қостанай облысындағы инженерлік желілер үшін 2012 жылы 1 миллиард 600 миллион теңге бөлінсе, 2014 жылы біршама төмендеген, 2015 жылы 907 миллион теңге қарастырылған екен. Биылғы межені көтердік. 2018 жылы 4 миллиард теңге бөлінеді. Бұл әзіргі ғана көрсеткіш. Тағы да еселеу жақтарын қарастырып жатырмыз. Ал Smart City технологиясының ендірілуі аумағы күн санап артып келе жатқан қалалардың қордаланған мәселелерін шешуге көмектесіп, инвесторлар тартуға қандай да бір септігін тигізері сөзсіз, дейді Қостанай облысының әкімі Архимед Мұхамбетов. Қыркүйектің бірінші жұлдызынан бастап Қостанайда мектеп оқушыларына арналған IT технологияның облыстық орталығының ашылуы күтіледі. Мұнда жеткіншектер 3D модельдеудің қыр-сырын үйреніп, ағылшын тіліндегі курстардан өтеді. Өңір басшылығының пікірінше, биылғы жолдауды жүзеге асырудың басты міндеті адами капиталды дамыту, ал адами капитал мемлекеттік модернизациялаудың қозғаушы күші.